Алматы облысы Іле ауданында биыл 5 жаңа мектеп салынып, мыңға жуық тұрғын қайта даярлау курстарынан өткізіледі. Ал аудандағы 1,5 мыңға жуық мүмкіндігі шектеулі азамат жақын арада жергілікті 38 мекемеге жұмысқа тартылады. Бұл жөнінде Байсерке ауылында өткен Нұр Отан партиясы облысы филиалының кеңейтілген саяси кеңесінде айтылды. Алқалы жиынға партия мүшелері мен жергілікті мәслихат депутаттары, әлеуметтік сала қызметкерлері мен аудан кәсіпкерлері қатысты. Мәжіліс барысында жиналғандар биылғы елбасы жолдауындағы басым бағыттарды ортаға салып, аймақтағы нұротандықтардың алдағы мақсаттарын тілге тиек етті. Қайта даярлау, қайта оқыту, сондай жаңағы мәселелер бар, біздің ауданда жаңағы жіберетін оқу мекемелер бар, сонда жібереміз. Сосын қоғамдық жұмыстарға жібереміз, қайта даярлауға жібереміз. Бүгінгі таңда мен айта кетейін, мүгедектердің 168-і жұмыс істеп жатыр осы бағдарлама бойынша.